Әдетте мұндай дау-дамайлар бұрындары мәжіліс мінберінен де айтылып жататын. Бұл жолы депутаттар араласып үлгере алмай қалды ау шамасы. Әлеуметтік желінің белсенділері оларға жеткізбей Қазпоштаны жөнге салды. Дегенмен төменгі палатаның өзінің де қазіргі қазақшасы көңіл көншітпейді. Жақында мәжіліс депутаты Розақұл Халмұратов әріптестеріне өкпе ренішін білдірді. Оған сенсек, 5-ші шақырылымдағы ұлты қазақ депутаттар өткен бір жыл ішінде 186 депутаттық сауал жолдапты. Соның 78-і ғана қазақша жарияланған. Қалған 108-і немесе 58% орыс тілінде. Олар бүйтпесе Қазпоштаның әлгі дөрекі қызметкері де дөң айбат танытпас еді ау. Өз тілін суахили тілімен теңестіріп өзге тілді сами популярный демес еді ау. Абайдың іш қазандай қайнайды, қолдан келер қайран жоқ дейтіні осындай да болса керек. Мәжілісте үнемі қазақша сөйлеп, қазақша сауал жолдайтын қазақы депутаттар жоқ емес бар. Соның бірі Қуаныш Сұлтанов осы аптада қазақ газеттерінің таралымы, нарықтағы үлесі туралы мәселе көтерді. Оның ойынша қазір қазақ тілді оқырманның құқығы бұзылып отыр. Астанада қазақша газетті іздесең таппайсың, табаның тозғанша сабыласың. Себебі газет журнал саудасымен айналысатын дүңгіршектерде олар сатылмайды. Есесіне өзге тілдегі басылымдар толып тұр. Неге бұлай? Расымен қазақ газеттеріне сұраныс жоқ па, әлде астаналықтар қазақ газеттерін оқымай ма? Бәлкім парықты нарық жеңген заманда олар шынайы бәсекелестікке төтеп бере алмай жүр ме? Әйтпесе неге еліміздің басты газеттері елорданың төрінде саудаланбайды, тек есіктерінен сығалайды? Қашанғы жат пиғылды басылымдар қазақ қоғамының ой санасын жаулай бермек? Қуаныш Сұлтанов бұл шаруаға үкімет араласу керек деп отыр. Ал біздің тілші Нұрбек Бекбау қазақ газеттерінің басшыларымен жолығып, оқырмандардың пікірін білді. Қазақ газеттері қайда сатылады? Негізі газет журнал деген ірі сауда орталықтарында, әуежай, темір жол вокзалында, аялдама маңайындағы мынандай дүңгіршіктерде сатылады. Иә, бұл жерден кез келген басылымды табуға болады. Тек қазақ тілді басылымға орын жоқ мұнда. Самас, казахские газеты есть у вас? Кекетіп тұрма дегендей біразға дейін үндемеді. Соңыра жоқ сатпаймыз деп бірақ кесті. Келесі киоскіге дейін аяңдадық. Ол жақта да осы жағдай. Қазақ газеттерін ешкім алмай, тиісінше сатпаймыз деген жауапты алдық. Абылай, қазақ газеттері өтеді ғой? Шамалы өтеді. Шамалы өтеді. Көбі қазақ, біздің қазақтың өздері де орысша газеттер. Көбіне российский журналдарды оқи ма? Иә, газеттерді, журналдарды оқи. Ол бізде көбі орысша ғой. Көбі орысша дейсіз бе? Иә, көбі орысша. Саламатсыздар. Қазақ газеттері бар ма? Мен Қазақстан, Алаш айнасы бар, Жас Алаш. Бізде оқырмандар көп. Көбінесе осы қазақ газеттерін алады. Мынау кейбір осындай киосктерге барса, қазақша газеттер оқылмайды дейді. Ол қаншалық тұрасыз? Шынымен солай ма? Жоқ. Көп оқырмандар бізде алады мында, көп оқиды. Рахмет. Көрдіңіздер, түсірілім тобы 1,5 сағаттың көлемінде 10-15 осындай киоскті аралап көрді. Түгелдей үйінде қазақ газеттері жоқтың қасы десек те болады. Тек жалпы жұрт Артем атап кеткен астаналық базардың жанындағы мынау Алталаш аталатын киоскте ғана газеттер, қазақ газеттері сөреден орын алған екен. Егемен Қазақстаннан бастап, соңы Айғақ журналына дейін. Күлесіз бе, күйінесіз бе? Қазақ газеттерін Астана бойынша бірақ жерден Алталаш дүңгіршегінен ғана табасыз. Қожайыны кейбіреулер секілді мемлекеттік тілдегі басылымдарды оқылмайды, алмайды деген арзан сылтаумен сауда сөресінен алып тастамапты. Кейбіреулер деп отырғанымыз Даос, Дәуір, Қазпресс, Қазпошта мекемелері. Әр қайсысында ең азы дегенде бір Астананың өзінде 10-10-нан дүңгіршігі бар. Бірақ мұның біреуінен де мемлекеттік тілдегі газетті таппайсың. Керек десең, қазақ тіліндегі басылымдарды сатуға мүдделі еместігін ашық айтады олар. Неге қазақша журналдарды қабылдамайды? Неге сатқысы келмейді? Оның сыры қазақы газеттің нашарлығында, орысша журналдың мықтылығында емес, мәселе қуғылқында. Ресей орыс басылымдарының мейлінше таралуы үшін ақшаны аямайды. Ал Қазпресс сынды компанияға да керек осы. Мысалы, Қазпресстің тариф саясат бойынша бір газет бір дүңгіршікте сатылу үшін оған 600 теңге төлеу керек. Ал жаңағы бізде Хан Шатыр, Керуен, осындай ойын-сауық орталықтарында мысалы ол үшін 8000 теңге төлеу керек. Енді жаңағы Қазпресстің мысалы тек қана Астанада
58 нүктесі бар. Оның ішінде тағы да жаңағы оптовый магазин дейді ғой, сондайлары кіреді. Ол жерде басылым сатылу үшін 2,5 мың теңге төлеу керек. Былай қосып санаса, мысалы, тек қана 1,000 экземплярды тарату үшін 3 миллион теңге бір редакция төлеп тұру керек айына. Бұндай қаражатты ешқандай редакция көтере алмайды. Дүңгіршікке газетті әлдірем деп жүріп, біраз уақытты сарп етесің. Бұл өз кезегінде басқа мәселеге жол ашады. Бұл жерде жеткізілу жағына проблемалар бар. Бұл оқырман мен екі ортадағы, оқырман мен редакция арасындағы, басылым арасындағы байланысқа өзінің белгілі бір ықпарын тигізеді. Бұл біріншіден, өйткені газет шыққан күні, ол қолға тимегеннен кейін оның жеделдік тұрғыдағы, ақпараттық тұрғыдағы маңызы жоғалады деп айтуға болады. Оның үстіне қазіргідей телевидение мен интернет сайттардың заманы туып тұрған шақта. 20-шы ғасырдың басында Еуропада газетті көшеде айқайлап жүріп сататын, газеті дүкен дүңгіршіктен шеттетілген қазақ басылымы да күн ертең осындай күйге түспесіне кім кепіл? Сонымен киоскілерде мемлекеттік тілдегі газет журнал жоқтың қасы. Есесіне дүкенші шетелдің беймәлім басылымдарына лықа толы. Олардың басым көпшілігі біздің болмысымызға мүлдем жат басылымдар екенін ешкімге дәлелдеп жатудың қажеті де бола қоймас. Олармен шарт жасасқан Қазпресс, Қазпошта басылымдардың мазмұнына қарап жатқан жоқ. Осылайша нарықтық жүйені сылтау ете отырып, қазақ тілінде оқитын оқырмандардың құқығы бұзылады. Көпшіліктің неге Қазақстанның киоскілерінде қазақ тіліндегі басылымдар сатылмайды деген сұрағына нақты жауап жоқ. Газет журналдың бөлшек саудасымен шұғылданатын компаниялардың осы кеткені кеткен. Бірдеме десең, нарықтың талабы деген уәжін айтады. Нарық талабына бағынған ләзім, алайда ақпараттық қауіпсіздік деген де бар емес пе? Сөзіміз дәлелді болсын. Дәл қазір киосклер арқылы Бұхараға ресейлік 1025 газет пен журнал таратылады. Ал біздегі бар қазақша басылымның саны 574. Оның өзі сауда сөресіне іліне алмай, дүкендерге кіре алмай, сырттан сығалап жүр. Қайтпек керек. Біздер дүңгіршігі бар дүкендерге қараймыз. Жағдайды түсінер деп. Олар қалтамызға қарайды. Төлесең түсінемін деп. Бірінің құйрығын бірі тістеген ит тірлік деген осы. Мынау Қазпресс, жаңағы Мирпресс, АО Дауыс сияқты таратушылар нарықта үстемдік құрып отқан бүгінгі күні. Соларға балама ретінде осы бірінші кезекте қазақстандық, оның ішінде қазақ тілді баспа сөзді тарататын дүңгіршіктерді жасау керек. Балама дүңгіршіктер желісін ашамыз ба? Бәлкім Қазпошта, Қазпресс сынды құрылымдардың жұмысын қадағалауға аламыз ба? Бастысы, мәселені бүгін шешу керек, ертең кеш болады. Міржақып Тулатұлының қай елдің баспасөзі мықты болса, сол елдің болашағы зор дейтіні бар. Ал Ахмет Байтұрсынұлы газет халықтың көзі, құлағы һәм тілі деп атады. Алаш қайраткерлеріне алып қосарымыз жоқ. Ел болам десең, басылым саудасын түзе. Алып Астанаға Алталаш дүкенінің кемінде 60-сы керек. Нұрбек Бекбау, Апта кезі.